Балалар, бүгін біз дүниетану пәнінен табиғи ортада қандай қауіп-қатерлер бар тақырыбымен танысатын боламыз. Бүгінгі сабақта сендер табиғатта болатын түрлі қауіп-қатерден қалай сақтануға болатынын үйренесіңдер. Қоршаған табиғи ортаның көптеген құбылыстары адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Сызбаға қарап, қауіпті жағдайлардың туындауын түсіндір. Бірінші суретте табиғи қауіпті аймақ. Ол адамның іс-әрекетіне тәуелді емес, мысалы құрғақшылық, су тасқыны. Екінші және үшінші суретте техногендік және экологиялық қауіпті аймақтар. Олар адамның іс-әрекетіне байланысты, мысалы өрттің шығуы, қоршаған ортаның ластануы. Жер сілкіну, жанартау атқылауы, көшкін, боран, құрғақшылық, тасқын, өрт табиғатта жиі қайталанатын табиғи қатерлер деп аталады. Енді мына суретке назар аударайық. Табиғи қатерлердің пайда болу себебі неде деп ойлайсыңдар? Иә, дұрыс айтасыңдар. Ол күнделікті өмірде біз қолданылатын заттардан қалған қоқыстар және де үлкен қалаларда көліктер мен зауыт-фабрикалардан шығатын түтіндер табиғатта қатерлердің пайда болуына әкеліп соғуы мүмкін. Көптеген қауіпті жағдайлар адамның әрекетіне де байланысты. Зауыттардың, фабрикалар мен көліктің жұмыс істеуі зиянды қалдықтардың бөлінуіне әкеледі. Олар қоршаған ортаға ауаны, суды, топырақты ластайтын қалдықтар ретінде таралады. Осылайша адамның өмір сүру ортасы ластанады. Біз мұндай қауіп-қатерлердің алдын алып сақтануымыз керек. Енді мына жерде суреттер берілген. Әртүрлі дереккөздерді пайдаланып, табиғи ортадағы қауіп-қатерлерді анықта және бағала дейді. Бірінші суретте қыс мезгілінде табиғат аясына шыққан кезінде қандай қауіп-қатерлер туындауы мүмкін? Біз қыс мезгілінде тауға шыққанды жақсы көреміз. Тауға шыққан кезінде қандай қауіп-қатер туындауы мүмкін? Иә, қатты қар жауып, қар көшкіні болуы мүмкін. Екінші суретте көктемде табиғат аясына шыққан кезінде қандай қауіп-қатер туындауы мүмкін? Иә, ол жәндіктерден. Оның ішінде адамға ең қауіптісі кене болып табылады екен. Жазда табиғат аясына шыққан кезінде біз өзен көлдерге шомылғанда батып кету қауіпінен сақтануымыз қажет. Күзде табиғат аясына шыққан кезінде біз ауа райын бағдарлап, қолымызға қолшатырды алып жүруді ұмытпауымыз қажет екен.